Әр ұлт мінет өзіне қолайлысын, нағыз қазақ жылқысыз қалай жүрсін, қазақтың тау жылқысы тұрған кезде жылтыраған жиптарың былай тұрсын. Тізгінді бір жіберіп бірде тартып, жүрген жақсы жылқымен күнде шалқып, жипқа мінген чиновник чендилерден жылқы мінген чабандоз. Мың ес артық. Мінбеде жүр жылқыға мінбегендер, саясатта додаға кірмегендер, креслода отырып бастық боп жүр, ер тоқымға отырып көрмегендер. Құйысқан өмілдіріп ілмегендер, тартпа тартып үзеңгі кермегендер, ел тізгінін ұстап жүр біздің елде, жүгеннің не екенін білмегендер. Есімхан 6 жастан атқа мінген, содан соң халық қолдап таққа мінген, ат басына ие болған адам ғана жол көрсетіп алдыңға топта жүрген.